Тіл ұлттың жаны, рухының үні, ең құнды дүниесінің алтын қоймасы. Тіл деген адалдықтың өлшемі де, ісі де. Тіл деген нағыз ар өлшемі. Егер сол тіліміздің ар намыс болса, онда біздің арлы да, намысты да ұлт болғанымыз. Біздің тілдің ұлттың жаны екендігін, ұлтты ұлт етіп көрсете білетін де осы тіл. Бірақ сол тілдіге ата бабамыз қазақ өзінің баяғыдан ақ тіліне де, әдетіне де, ғұрпына да, салтына да ерекше мән берген. Тіліңіз арқылы сіз ұрпағыңызды да тәрбиелейсіз. Тіліңіз арқылы бәріне сол жеткізіп айтататын көмейдегі сөзбенен таңдағыдағы тіл. Тілдің құдіреттілігі Мұқағалидың өлеңінде де бар, ақындардың барлығын қазақтың айтқанында да бар. Тіл деген ол киелі дүние. Мен де мақтанышпен кейде айтам, тіл жүрген жерге күйе жұқпайды.